Сәлем-сәлем, эфирде топ апта. Достар, бүгін сіздермен осы аптаның басты жаңалықтарымен бөлісетін боламыз. Онда бастайық. Жақында ғана Мусан Интертеймент, яғни Гаку арнасы «Ойна» атты телесериалын ұсынған болатын. Ол Қазақстандағы тұңғыш киберспорт жайындағы сериал. Жалпы Қазақстанда киберспортты 2018 жылдан бастап, кәдімгідей спорттың бір түрі ретінде қабылдаған екен. Сондықтан да бұл сериал жаңадан бастап келе жатырған киберспортшыларға үлкен мотивация болады деген сенімдеміз. Сонда менің Дота, басқа да ойын ойнайтын достарым кәдімгідей спортсмен болып шықты ғой. Иә, получается так. Привет. Привет. Это тебе. Как мило. Я их с детства люблю. Та-дам. Вчера вспомнила, как ты классы побеждал на соревнованиях. Есть шанс поставить Руслана на ноги. Операция на Жасаймус. Әлі қаяғынан тік тұрып кетесің. Қайдағы операция, біз ешқандай ақша да жоқ. Мам, не сен ақшасын аяққа тұрмай қойдың? Слушай, а участвовать в турнире? Сколько раз я тебе об этом говорю? Я играю для того, чтобы отключиться от всего. В игре я забываюсь, брат. Сәлем, замайсың ба? Порвите их, покажите им. Потому что людям важнее внешность, нежели содержимое. А еще он позвал меня на турнир. Когда я потерял способность ходить, я думал, что на этом все. Я видел в себе только инвалида. Но как я начал верить в себя, как я начал действовать, я стал счастливее. Карла, кеш бесті? Ой, давай еще раз. Ладно. Все. Дайт. Мен түсіндім. Да? Я не айтқан кеп тұрған. Жақында таспаймен ерліктің фиті шығады. Менің көптен күткен фитім. Менің де көптен күткен. Ол да әкеш бесті деп аталады. Я, достар. Егер қателеспесем. Иә, достар, таспаймен еңліктен әдемі фит шығатын секілді, сондықтан да біз олардың премьерасын асыға күтеміз, әзірше үзіндісін бірге тыңдап көрейік. Асылхан Төлепов, Санжар Мади, Даурен Серғазин, осындай керемет кастан құралған Беркут деп аталатын проект өз жұмысына қызу кірісіп кеткен екен. Күшті, бірақ бейбі сен тағы біреуді ұмытып кеткен сияқтысың. Кімді, вроде бәрін айттым ба? Жоқ. Кім? Сен басты рөлді сомдайтын адамдарды айттың. Бірақ алайда мен саған бір құпия информация айтайын. Әлі оны ешкім білмейді. Бұл фильмде тағы да Ғалымжан Молданазар ойнайды. Естуімше, менің естуімше, ол антагонистің ролін сомдайды. Сондықтан асыға күтсеміз, және де әншінің жаңа бастамасына сәттілік тілейміз. Ассалам алейкум, достар. Мен Асылхан Төлепов. Осы Беркут фильмде Қайсар деген кейіпкердің ролін сомдайым. Позывной Ромео, кейін айтамыз, не үшін Ромео деп қойғанымызды. Жалпы түсірілімізде өте жақсы, керемет жүріп жатыр, өздеріңіз білесіздер. Әскери фильмдер осындай, военный фильмдер түсіру өте қиын. Әзірге барлығы ойдағыдай, ойдағыдан да жақсы өтіп жатыр десе де болады. Еш жарақатсыз, қазір бізде дайындық болып жатыр. Бүгіндікке біраз жүгірдік таңертеңнен бері, 4-ші түсірілім күні. Бірақ бір екі апта жүрген сияқтымыз осы жақта. Ал мынау петличка, біздің дауысымыз жазылады. Сол көңіл күй тамаша, түсірілім тобына тек қана сәттілік тілеймін. Арты жақта Санжар мен Дәурен тұр. Феникс, Туман.
Сол, барлық ұжымға сәттілік. Күніміз сәтті өтсін. Жалпы түсірілім еш жарақатсыз керемет ойдағыдан да жақсы өтуіне тілектеспін. Әлде де жұмыс өте көп. Қызық күндер әлі алда, қызық сахналар алда. Ал мен сіздерге осындай керемет табиғатпен бөлісем. Жақында әнші актер Қобыланды Болат өзінің соңғы кезде деп аталатын әнінің тұсауын кескен. Оның айтуынша, бұл әнді оған қырғыз елінің әншісі Мейірбек Атабеков сыйға тартқан екен. Естіп көрмесеңіздер, бірге тыңдайық. Ал тыңдағандар болса, қайтадан тыңдайық. Да. Соңғы кезде жандаймыз бөтен бір-бірімізге. Алыстаймыз, іздейміз неге біз арман өзге, сезім өзге. Бұл қалада Рауада жалғы сенсен, толқыда алатын, бүтін қылатын мені. Мен теңізде, сен жағада, қолуға ұша. Тез жүзіп жетемін, ұшарып өтемін, десеңді күтемін жаным. Бибо, телефонға түніліп көтсің ғой, не істеп отырсың? Ой, ана Әділдің инстаграмын таппай жатырмын. Қай Әділ? Ой, скриптенше, блокқа тұрсам ба, бірдеңе таппай жатырмын. Оның әндеті бар еді ғой сондай? Да, вроде. Бірақ жоқ, ол жаңа парақша ашқан еді ғой. Да? Қандай? Сосын жіберемін саған. Давай, жіберем. Сен оның жаңа парақшасын білмесең, яғни мына мәліметті білмейсің деген сөз екен. Қандай мәлімет? Оның жақында «Солы ту» атты әні шықты, бірақ ол жай ән емес, бірден айтайын. Ол трек «Испанша» және де «Rhythm City» атты шетелдік әртістің жақында «Boy of Dream» атты альбомы шығады. Соның ішіне сол скриптонитпен фит кіреді. Бірген жоқсын ба? Естіген жоқ, бірге тыңдап көрейік ендеше. Ол, мен саған ссылкасын жіберем сосын. Все, давай, тем. Not so friendly, moving gently. She doesn't like the dummy. Just addictive, addictive. No drug dealers, but I'm mystic. Everything tingly, telepathic. Then push right in me, in me. It's like I got dirty gas. When no one leaves my side, got all the affection. Yeah, go need. Сонымен достар, осымен бүгінгі топ аптаның шығарылымы өз мәресіне жетті. Бізбен бірге болыңыздар. Ал қоштасар алдында мен әдеттегідей экрандағы QR-код жайында айтқым келіп тұр. Оны сканерлеп, сіздер Samsung сайтына өтіп, біздікіндей күшті ұялы телефондар сатып ала аласыздар. Немесе тағы да басқа гаджеттар таңдасаңыздар болады. Сондықтан тездетіңіздер. Ал бізбен бірге келесі көріскенше.